Саламатсыздар ма оқушылар, 8-ші сынып алгебра кітабының 1-ші есебін шығарайық. Бізде 1-ші есепте мынандай есептер берілді, осы теңдіктерді орындалатынын көрсетіңдер дейді. Олай болса, 1-ші есептен бастап шығаратын болсақ, түбірдің астында 64. Мынау белгі бізде түбір. Яғни 64 дегеніміз қандай да бір санның квадраты болу керек. Түбірдің астындағы сан бізде қандай да бір санның квадраты болу керек. 64 яғни 8-дің квадраты болады, иә? Оның сыртында түбір. Мынау белгі бізде түбір деген белгі болады. Тең болады. Яғни бұл түбірді біз 2 дәрежелі түбір деп айтамыз. Мына жерде түбірдің дәрежесі негізі жазылады. Міне. Бірақ бұл түбір жалпы өзі 2 дәрежесіне айтатындықтан бұл дәреже жазылмайды. Жазылмайды. Жалпы 2 дәрежелі түбір деп айтамыз. Енді біз қайтеміз, мына 2 дәрежемен, міне, 8-дің 2 дәрежесімен түбір өзі 2 дәрежелі болғандықтан қысқарып, бізден 8 деген жауап шығады. Яғни бірінші есеп дәлелденді, иә? Екінші есебіміз 225 дегеніміз бізде 15-тің квадраты болады. Түбірді жазамыз. Түбірменен қайтеді 2 дәреже қысқарып, тек қана 15 шығады. 1/121 дегеніміз 1/1/1-дің квадраты болады. Және де түбір. Енді қайтеді түбірменен квадрат қысқарылып 1/1 шығады. 0/109 дегеніміз 0/3-дің квадраты болады, және де түбір бар. Түбірменен квадрат қысқарып 0/3 шығады. Вот осылай. Жалпы түбірдің астындағы сан қандай да бір санның квадраты болу керек дегенді ескереміз. Осылай, егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.